қыздар біз бүгін сіздермен осындай мясо Патайский, яғни тай етін дайындаймыз каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар бұл тағамды дайындау үшін бізге сиыр еті қажет болады етті жақсылап жуып оны саломка етіп яғни ұзынша ұзынша етіп тұраймыз бұдан соң көкөністерімізді яғни тәтті бұрышымызды ұм, сәбізімізді пиязымызды және де қиярымызды тураймыз тәтті бұрышымызды жапырақтап ал сәбізім... сәбізімізді саломка етіп пиязымызды ұсақтау етіп турап аламыз дәл осылай қиярымызды тураймыз бұл тағам қыздар салат ретінде де ыстық тағам ретінде де жанына гарнир қойып пайдаланыла береді енді етімізге сұйым, сұйық майымыз бен соя соусын құйып жарты сағатқа тоңыз қышқа қоя тұрамыз табамызды қатты қыздырып құрғақ күйінде етімізді саламыз табамыздың құрғақ болуы және қатты қызуы ол міндетті түрде қыздар енді осыны суы тартылғанша қуырып аламыз бұдан соң оған пиязымызды салып 10 минутқа қалдырамыз енді міне сәбізімізді салып 15 минут қуырып аламыз себебі сәбізіміз жұмсаруы тиіс егер сіздерде суы азайып бара жатса міне осылай кішкене ғана ыстық қайнаған су құюларыңызға болады көп құйып керек емес енді тәтті бұрышымызды салып тағы араластырып 5 минутқа қалдырамыз бұдан соң қиярымызды салып оны да 5 минут құрып аламыз көп құрып қажет емес себебі қиярымыз қатты жұмсарып кетпеуі қажет міне біздің тай дай, дайын енді осыны ыдысқа салып жанына гарнир ретінде пюре не болмаса күріш салуларыңызға болады ас болсын